Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы графтар теориясы. Дәріс жоспары негізгі ұғымдары мен анықтамалары графтар теориясын, граф түрлері, графтардың берілік тәсілдері. Жалпы көптеген қолданбалы есептерде айналамызды қоршаған бұданың түрлі объектілер арасындағы байланыстар жүйесі зерттеледі. Объектілер төбелер деп аталып, нүктелер арқылы белгіленіп, ал төбелер арасындағы байланыстар доғалар деп аталып, сәйкес нүктелер қосатын бағытталған түзулермен белгіленеді. Мысалы, қала көшелерін граф арқылы кескендегі болып, ал көшелі қиылысулардың графтардың төбесі деп, ал көшелердің өздерін доғалар деп алуға болады. Да, енді анықтама берейік графқа. Ол анықтама G-алгебралық жүйесі граф деп аталады. Мұндағы M деп отырғанымыз жиын, бос емес жиын, R деп отырғанымыз бинарлы қатынас. Бинарлы қатынас. Яғни M жиыны бос емес жиын болса, оның элементтері графтың төбелері деп аталады. Ол R қатынасы сол төбелерді қосатын қабырғалар, немесе доғалар деп аталады. Сонымен граф төбелері дегеніміз айналамызды қоршаған ортаның кез келген объектісі, олардың саны шектеулі болғандықтан біз олардың натурал сандарын білмейміз. Ал граф қабырғалары оның кейбір төбелерін қосады. Граф қабырғаларын әдетте латын әріптерімен белгілейді. G графы MR деген мысалы осы графтың геометриялық кескіні жазықтықта графтың әр төбесі нүкте арқылы белгілі. Егер A R қатынасына тиісті болса, A төбесінің бір төбесінің тұрға жүргізу арқылы алынады. Мысалы, төбелері 1-2-3-4 болатын M жиынындағы, ал доғалары R қатынасындай болатын G графтың геометриялық кескіні. Және төмендегідей суретте берілген 1, 2, 3, 4, яғни 4 төбесі бар граф. Және де қабырғалар 1-де 1, 1 қабырғасы, 1-де 2, 1-ші қабырғасы, 2-де 3, 3-де 4, 4-де 3, және 4-де 1 деген 6 қабырғасы бар. 6 доғадан тұратын, 4 төбеден тұратын граф. Екінші суретте, келесі суретте бұл ор граф. Ор граф деген бағыты бар, бағытталған доғалардың егерде бағыты болатын болса, оларды ор граф деп атаймыз. Мысалы, мына жерде екі төбесі бар граф, және де бұл екі төбені екі қабырғаға қосып тұр. Біреуі бір төбесінен А төбесіне қарай бағытталған болады, екіншісінде А төбесінен Б төбесіне қарай бағытталған. Келесі граф, екі графты, екі төбені, то есть А төбесін жүзім арқылы қосқан. Бұл M граф деп тұр, не ор граф, яғни бағытталмаған граф деген сөзі ма. Мынау ор граф болса, мынау не ор граф, яғни бағытталмаған. Мынау бағытталған граф, мынау бағытталмаған граф. Егер R қатынасы симметриал болмаса, яғни А жұбы R қатынасына тиісті болса, ал Б жұбы, немесе Б қабырғасы R қатынасына тиісті болмаса, онда G графы бағытталған граф деп аталады. Ал R қатынасы симметриялы болса, онда G бағытталмаған, яғни не ор граф бағытталмаған деп аталады, немесе N граф деп аталады. Айталық, А Б граф төбелері болсын, Е А Б жұбы, яғни оларды қосатын доға болсын. Мұндай жағдайда А төбелерімен Е доғасы инциденті деп аталады. Б мен Е доғасы да инциденті. Әрбір Е доғасы өзі қосатын екі төбеге де инциденті болады. Бір доғамен қосылатын екі төбе сыбайлас деп аталады. Келесі анықтама, төбелердің бір жұбына инциденті доғалар еселі немесе параллель доғалар деп аталады. Еселі доғалары бар граф, мультиграф деп аталады. Шығатын және кіретін төбесі біреу болатын доға ілгек деп аталады.
суреттерде мысалы мынау бірақта ебірге екіге үш бұл дұғалар инциденті дұғалар атөбесімен инциденті ебір екі еш дұғалары және сол сияқты б төбесімен де инциденті бұл дұғалар сонышке мынау ілмектеріміз тілектерімізмен мынау әде сол бір төбеден шығады сосын қайтып келіп осыған кіреді бұл иректеген сөз есейлі қабырғалар деп отырғанымыз мысалы мына жерде ебірге екі еш қыз есей қабырғалар яғни екі төбені қосып тұр бір ғана қабырға емес бірнешеу ол болса бұл есейлі қабырғалар деп аталады анықтама келесі егер а б б дұғалары бір мезгілде р қатынасына тиісті болса онда бұл дұғалар туралы ақпаратты а б жиыны арқылы көрсетуге болады бұл а б жиыны қабырға деп аталады дұға немесе қабырға мысалы мына суреттегі графтың төрт төбесі бес қабырғасы бар б бір б бір б екі б үш б төрт төрт төбесі е бір е екі е үш е төрт е бес бес қабырғасы бар бұл графтағы б бір мен б екі мен б үш б екі менен б үш б үш пен б төрт бұлар іргелес немесе сыбайлас төбелер деп аталады ал б бір мен мысалы б үш бұлар сыбайлас емес сол сияқты е бір е екі екі е үш е бір е екі екі е үш е үш е төрт е үш е төрт е бір е бес е төрт бес е екі е бес қабырғалары сыбайлас қабырғалар деп аталады ал е біріне мысалы е үш бұлар сыбайлас емес е екі мен е төрт сыбайлас емес қабырғалары егер джи ор графындағы әр а б дұғасына б жұбын қосса нәтижесінде берілген джи графына сәйкес н граф шығады оны ф джи деп белгілейді келесі анықтама егер граф элементтерінің төбелері мен қабырғалары жиыны ақырлы болса онда графта ақырлы деп аталады ал қабырғалар жиыны бос болса онда бос граф деп аталады ілгексіз әрі есейлі қабырғалары жоқ және әрбір төбелері жұбы қабырғамен қосылған граф толық граф деп аталады мысалы мына суретте толық графымыз ол мынау граф яғни барлық төбелері бір бірімен қосылған қабырғалар арқылы есейлі қабырғалары жоқ және ілгексіз ол болса бұл граф толық граф қалғандары толық емес келесі анықтама берілген джи графындағыдай төбелері және джи графына ауысқанда оның толық графқа айналдыратындай мына қабырғалары бар джи сызықша графы джи графының толықтауыш графы деп аталады келесі анықтама бағытталмаған графтың әр қабырғасын қарама қарсы бағытталған дұғалармен алмастырғаннан алынған граф берілген графқа сәйкес командық граф деп аталады есейлі дұғаларсыз бағытталған графты көбіне ди граф деп атайды джи н графының би төбесіне инциденті қабырғалар саны ро ню төбесінің вакантты дәрежесі деп аталады немесе басқаша айтқанда вакантты дәрежесі деп отырғанымызды басқаша төбелерінің көрсеткіші деп айтады мысалы мына графта төрт төбеден тұратын граф джи бір графы да осы графтың бір төбесінің вокалды дәрежесі немесе төбесінің көрсеткіші екіге тең ол деп отырғанымыз сол қабырғадан төбеден шығатын қабырғалардың саны екінші төбенікі екі үш төрт әрбір төбесінің локалды дәрежесі немесе жаңағы төбесінің көрсеткіші екіге тең осы локалды төбелерінің графтың төбелерінің локалды дәрежесілерінің қосындысы екі мға тең м деп отырғанымыз бұл жерде қабырғалардың саны егер локалды дәреже жұп болса төбе жұп деп аталады ал тақ болса төбе тақ деп аталады
0 дәрежелі түйе болса, ол оқшауланған түйе деп аталады. Салымда жүрде мына графта 4 түйеден тұратын граф, яғни түйе V дегеніміз түйенің саны 4 түйе. Қабырғаларының саны 1, 2, 3, 4, 5, 6. Және мынаны қосамыз, әлбетте 7. Сонда 7 қабырғасы бар, 4 төбесі бар граф. Бұнда R1 деп отырғанымыз, яғни бір төбесінің көрсеткіші немесе локальды дәрежесі ол 3-ке тең. Яғни 3 қабырға шығып тұр, значит 3-ке тең. Екі төбесінің локальды дәрежесі 4-ке тең. Себебі бұнда 4 қабырға шығып жатыр. 3 төбесінің локальды дәрежесі 3-ке тең. 4 көрсеткішінің 4 төбесінің көрсеткіші немесе локальды дәрежесі 4-ке тең. 1, 2, 3, 4. Бақталған графтың төбелері үшін екі локальды дәреже анықталады. Robert New V-түбесінен шығатын қабырғалардың саны болса, R2 New V-түбесіне кіретін қабырғалардың саны. Бақталған графта барлық төбелердің локальды дәрежелері R1, R2 осы графтың қабырғалар санына тең болады. Демек, яғни олар өзара тең. Яғни R1 және R2 олар қосындылары M-ге тең, яғни қабырғалардың санына тең. Мысалы, мына жерде бағытталған граф, мына жағын бағытталған граф болды. Енді біз мына бағытталған граф ретінде қарастыратын болсақ, бұл графты онда бірінші төбенің бір төбесінің көрсеткіші 2-ге тең болады. Біреу шығып жатқан 2. Екінші төбенікі 3-ге тең болады. Бір қабырға, екінші қабырға, үшінші қабырға. Үшінші төбенің локальды дәрежесі 1-ге тең болады. Оған бір ғана қабырға шығып жатыр. Төртінші төбенікі 3 болады. Төртінші төбенікі, то есть 1 болады, бір ғана қабырға шығып жатыр. Енді кіріп жатқан қабырғалардың санын санайық. Бірінші төбеге кіріп жатқан 1, бір қабырға шығып жатыр. Екінші төбеге 1 қабырға, үшінші төбеге 2 қабырға кіріп жатыр. Төртінші төбеге 3 қабырға кіріп жатыр. Сонымен бұлардың қосындысын қарастыратын болсақ, онда екеуінің қосындылары тең. Екеуінде 7-ге тең. Келесі сұрақ графтардың берілу тәсілдері. Графтың берілу тәсілі дегеніміз оның төбелері мен қабырғаларынан тұратын жиынтығын сипаттау болып табылады. Төбелері мен қабырғаларды жай ғана нөмірлеуге болады. Бірінші мысал төбелерінің B1, B2 деген қабырғалардың E1, E2 деп белгілеуге болады. Екінші граф құрылымы туралы ақпарат бинарлық қатынас матрицасы арқылы беріледі. Яғни графты бинарлық қатынас матрицасы арқылы беруге болады. Мысалы G граф болсын, M R деген элементтерден тұратын M дегеніміз төбелер жиыны, R дегеніміз төбелер арасындағы бинарлық қатынас болсын. G графының сыбайлас матрицасы төмендегідей матрицаны айтамыз. M жіретті, AEG матрицасы. AEG матрицасының AEG элементтері біріккен болады. Егер AEG қабырғасы R қатынасына тиісті болса. 0-ге тең болады, егер тиісті болмаса. M графта, яғни бағытталмаған графта AEG төбелері іргелес немесе сыбайлас болады. Егер AEG бірге тең болса, немесе AGI бірге тең болса. Яғни бағытталмаған графта AEG, AGI бірге тең болады. Егер G мультиграф болса, онда оның сыбайластық матрицасы, немесе іргелестік матрицасы AEG элементтері анықтама бойынша AE төбесінен шығады, G төбесіне кіретін бұрандардың санына
стимулат. Сала мунограф бөлген осы графқа сәйкес бұл графтың сыбайлас матрицасы мынандай. Бір а бір төбесі а екі а үш а төрт а бес бес төбеден тұрады. Мынау оқшауланған төбе деп аталады. Ешқандай қабырғамен қосылмаған. Сонымен а бір бір элементі а матрицасының а бір бір элементі бірге тең. Себебі мына жерде ол өзіне өзі қабырғамен қосылып тұр, сондықтан бірге тең. А бір екі қабырғамен қосылған бірге тең. Қалған а бір қалған қабырғалармен қосылмаған сонсы нөлге тең болады. Келесі екінші жолда а екі бір а екі бір бұл қосылмаған, себебі мына жерде бағыт көрсетіліп тұр. А бір мен а екіге қарай кері жоқ, сондықтан ол нөл болады. А екі екі нөл, а екі үш бірге тең, а екі үш пен а екі мен а екі үш төбелері қосылатын болса бірге тең болады. А екі төрт нөлге тең. Дәл сол сияқтарына қарай есептеледі мұның сыбайлас матрица. Егерде ажи бағытталмаған граф болса, онда сыбайлас матрицасы ажи симметриялы болады. Төбені өзімен қайта қосатын доғар ілгек деп аталады. Яғни мынау ілгек а төбесі және а төрт төбесі. Егер графта ілгек доғалақ болмаса, онда сыбайлас матрицаның бас диагоналында ылғи нөлде тұрады. Келесі графтың берілуі бұл инцидентті матрица арқылы берілуі. Осыған дейінше қарастырғанымыз сыбайлас матрица арқылы берілсе, енді инцидентті матрица арқылы берілуі. N және N мөлшерлі инцидентті матрица BG деп төменде ережемен анықталатын матрицаны айтамыз. G деп анықталмаған граф болатын болса, бұл матрицасының элементтері бірге тең болады. Егер ей қабырғасы бажи төбесіне инциденті болса, нөлге тең болады. Егер керісінше болса, яғни инцидент болмаса, онда нөлге тең. Егер жи ор граф болса, яғни бағытталған граф болса, онда бажи матрицасы инцидентті матрицасы. Егер бажи төбесі бежи төбесі ей қабырғасының инциденті болса, онда ол минус бірге тең болады. Бұл жерде бағытына байланысты. Егер аи төбесі мен ажи төбесі аи төбесінен шыққан қабырға аи төбесіне кіретін болса, онда минус бірге тең болады. Керісінше болса плюс бірге тең болады. Егер совсем инциденті болмаса, онда нөлге тең болады. Келесі графтардың қабырғалар тізімімен берілуі. Граф екі бағанмен беріледі. Біріншісінде барлық қабырғалар ЕИ, ал оң жақ бағанда оған инциденті төбелер жазылады. Мысалы бағытталмаған граф үшін төбелердің жазылу реті еркін түрде, ал ор граф үшін қабырғаның басталатын төбесі бірінші тұрады. Мысалы суреттегі графта релешн инциденттік матрицалар және қабырғалар тізімімен беріледі. G1 графы, G2 графы. G1 графына сәйкес инцидентті матрица мынау, яғни мынау төбелері вертикаль, мынау қабырғалар горизонталь бағытта орналастырылған. Бір төбесі мен А қабырғасы инцидентті, бұл болса бірге тең. Төбесі Б қабырғасына инцидентті бірге тең. С ға инцидентті бірге тең. Қалғандарына инцидент емес, значит нөлге тең. Әрмен қарай солай тағы да. Келесі мына граф, G2 графы, ор граф, яғни бағытталған граф. Оған сәйкес инцидентті матрица, жаңағы мына айтқан анықтама бойынша, яғни бір төбесі А қабырғасы деген инцидентті. Бір төбесі мен А қабырғасы инцидентті болса, ол минус бірге тең. Значит, А қабырғасы бір төбесінен А қабырғасы шығып жатыр. Ол болса, ол минус бірге тең болады. Ал бір төбе
есіне бақабырғасы кіріп жатыр, еніп жатыр. Болмаса ол плюс бір деген болады. Дәл сол сияқты бір төбесіне С төбесі шығып жатыр, олай болса минус бір деген болады. Әрмағали қалғын қадырлардың инцидент емес, сондықтан бір деген болады. Екінші жолда екінші төбе А қабырғасы менен инцидентті, яғни А қабырғасы екінші төбеге кіріп жатыр, ол болса ол плюс бір деген болады. Б төбесі наоборот одан шығып жатыр, ол болса ол плюс бір деген болады. С төбесі Е төбесі менен инцидент емес, сондықтан бір деген болады. Мұғалай дәл осы секілді. Сонымен бұл суретте G1, G2, яғни G1 бағытталмаған граф, N граф, G2 OR граф. Осы графтарда сәйкес инциденттік матрицасы келтірілген. G1, G2 графтарының сыбайлас матрицалары және қабырғаларының төбелерінің тізімімен берілуі G1 бағытталмаған граф болғандықтан төбелердің бағыты еркін түрде көрсетілген. G графы оның әр төбесіне BE сыбайлас төбелердің жиын арқылы да орнатуға болады. Ол жиынтықта BE төбесінің аймағы деп атайды. Және O BE деп белгілейді. GD графын оның әр төбесіне BE шау немесе кір аймақтарын көрсету арқылы да орнатуға болады. Қабырғалар тізімі бойынша инцидентті матрица орнайды. Тізімнің әрбір жолы сол нөмірмен анықталған матрица жолына сәйкес болады. Бағытталмаған граф үшін тізім жолында инцидентті матрица жолындағы бірге тең элементтердің нөмірлері көрсетіледі. Ор граф үшін бұл жолда бірінші болып матрицаның минус бірге тең элементінің нөмірі, екінші болып матрицаның бірге тең элементінің нөмірі көрсетіледі. Тізім жолындағы нөмірлер бірдей болған жағдайда инцидентті матрицаның жолындағы аталған элементке 2 қойылады. Үркелес матрица бойынша қабырғалар тізімі құрылады. И шоуымен G бағанымен сонда орналасқан матрица элементіне әр қайсысына И, G нөмірлері жазылған қабырғалар тізімінің сигма И, G жолы сәйкес келеді. Бағытталмаған граф үшін бұл жолдар сыбайлас матрицаның тек жоғарғы он бұрышындағы үш бұрышындағы элементтерге сәйкес болады. Яғни G И-ден үлкен болатындай сигма еші, дельта еші элементтер үшін, ал ор граф үшін сигма еші элементтерді қарастыру керек. Келесі графтың түрі ол салмақтанған графтар. Көпшілік есептерде графтардың төбесі мен доғалары туралы қосымша ақпарат қажет болатын бол. Мысалы, егер де граф қалааралық жолдарды бейнелесе, салмақтанған графтар қолданылады. Мысалы, SN, SR таңбалар жиыны болсын. F төбелерді таңбалайды. G доғаларды таңбалау функциялары G графын таңбалау бөлінуі деп аталады. G графы мысалы N, R, F, G-ден тұратын таңбаланған немесе салмақтанған граф деп аталады. Бұл жағдайда. F, A деп отырғанымыз A төбесінің салмағы деп аталады. G-ге E доғасының салмағы деп аталады. Доға мен төбенің біреуінің ғана таңбалануы G-ге есептің негізінен. Мысалы, айталық M, A1, A2, A3, AM төрлерінен тұратын жиын болсын, ал әрде отырғанымыз мынадай қатынас болсын. Яғни доғалардың жиыны. F, M-ді саға бейнелеп, мұндағы С қалалар жиыны. Мысалы, F, A1, Омск қаласы, F, A2, Новосибирск, F, A3, Кемерово, F, A4, Павлодар деп қалаларды белгілейтін болсақ, онда олардың арасындағы арақашықтықтарды біз мынадай сандармен берейік айталықты. G A1 A2 мысалы 681, G A2 A3 274, G A1 A4 413, G A2 A4 589. Таңбаланған графты белгілі бір қалалар арасындағы ұзындығы көрсетілген автомобиль жолдарының схемасы деп қарастыруға болады. Салмақталған графтардағы доғалардың салмағы туралы ақпаратты салмақ матрицасы арқылы
английским было вот таком верном. W-рин. Матрица, значит, сомак матрицаса. Ондағы W-E-G деп отырғанымыз. I-G, A, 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 I, A-G доғасының салмағы жоқ. Доғалары әдетте 0. Месек шексіздікпен белгіленді. Мысалы, мына мысалда. Осы графқа сәйкес салмақ матрицасы. Мен ауқа, мына матрица. Яғни, A, 1-1 жолында 0. Себебі ол, ешқандай, мені қосылып тұрған жоқ тұрған еген. Ара ашық қоп мұл. Келесі А1, А2, ол 681 еден бұл. А1, А3 тура қосылып тұрған жоқ бұл тұрған еген. Ой болса оған шексіздік қойамыз. А1, А4, 413 еден. Екінші жолда А2, 1, 681, А2, 2, 0, А2, 3, 274, А2, А4, 589. А3, 1. Қосып тұрған жоқ, бұлса шексіздік. H2, 274, H3, 0, H4, шексіздік. Төртінші жолда A4, 1, A4, 1, 413, A4, 2, 589, A4, 3, шексіздік, A4, 4, 0. Құшқан дәрісіміз аяқталды. Бекіту сұрақтарына жауап бересіздер. Назар қойып тыңдарларыңызға рахмет.